Саламатсыздар ма достар? Менің аты жөнім Спанкулов Маулен, мен заңгермін. Қазіргі таңда біз 24 қаңтар күні Қазақстан Республикасының президенті, яғни Қасым-Жомарт Тоқаевтың осы кредиттарға байланысты айтып кеткен сөздеріне түсініктеме береміз. Яғни біріншіден, осы сіздердің бір белгілі бір кредитная историяларыңыз құртылған жағдайда соны қалай түзеуге болады. Ең біріншіден, сіздердің қазір кездегі кредиттарыңыздың барлығын осы 50%-ын төлеген жағдайда сіздерге белгілі бір график жасап береді. Қалған 50%-ын төлеу үшін. Сіздер осы қалған 50%-ын төлеген жағдайда сіздің бұрынғы алған кредиттарыңызға байланысты просрочкалар немесе кредитная историяңыз жаман болған жағдайда соның барлығы қалпына келтіріледі. Екіншіден, Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев осы Қазақстан Республикасының азаматтық кодексінің осы 359 бабына байланысты осы белгілі бір Қазақстан Республикасының азаматы немесе азаматшасы осы несиені, яғни осы кредитті алған жағдайда, осы кредиттің барлығы форс-мажорлық жағдайларға байланысты, яғни осы коронавирус эпидемияларына байланысты, осы несиелерге штраф немесе санкция, белгілі бір осы вознаграждениялардың барлығы осы коронавирус эпидемияларына байланысты тоқтатылатыны туралы айтып кеткен болатын. Сонымен қатар бұл тек қана осы банктерге ғана байланысты емес, сонымен қатар микрокредит, микроорганизацияларға байланысты, яғни сіздерге таныс осы онлайн Казфинанс, сонымен қатар осы лицензиясы бар, лицензиясы жоқ микрофинансовый организациялардың барлығы осы чрезвычайное положение, коронавирус эпидемияларына байланысты өздерінің вознагражденияларын тоқтатуға міндетті. Бірақ олар өздерінің осы вознагражденияларын қандай жағдайда тоқтатуға міндетті, мен сіздерге соның барлығын қазіргі кезде айтып кетемін. Яғни олардың барлығын тоқтату үшін, яғни вознаграждение, санкцияларды сіздер ең алдымен сол микрофинансовый организацияға немесе банкке заявление жазуыңыз керек. Ол заявлениені сіздер заңды түрде, заңи тілде, яғни грамотно жазып, толтырып, осы коронавирус эпидемияларына байланысты Қазақстан Республикасының осы форс-мажорлы жағдайларының барлығын осы заявленияларыңызға қосып жазып өткізулеріңіз керек. Сіздер осы заявленияларыңызды өткізгеннен кейін барып, сіздерге осы банк өзінің входящий номерін сіздің письмоларыңызға қойып, сол номерді сіздер өзіңіз түсіріп алсаңыз, немесе копиясын түсіріп алсаңыздар, негізі жақсы болады. Өйткені 10 күннің ішінде банк немесе микрофинансовый организациялар сіздердің осы жазған заявленияларыңызға өздерінің заңи түрде осы официальный өздерінің ответін беруі керек. Сонымен қатар бұл тек қана Қазақстан Республикасының азаматшаларына байланысты ғана қаулы болған жоқ. Қазақстан Республикасының президентінің сонымен қатар осы бизнес структураларға, яғни осы ТО немесе ИП-ларға да және қатысты болып кетті. Яғни Қазақстан Республикасының банк және банк қызметіне байланысты осы заңнамасының 34 бабының 3 тармақшасына сәйкес осы бизнестардың, мысалы сіздің белгілі бір бизнестарыңыз болса, сол бизнестарыңыздың финансовый жағдайлары осы коронавирус эпидемияларына байланысты, яғни Қазақстан Республикасының форс-мажорлы жағдайларына байланысты сіздің финансовый жағдайларыңыз қиындаған жағдайда сіздерге банк осы белгілі бір мүмкіндіктер береді. Яғни осы коронавирус эпидемияларына байланысты сіздің жағдайларыңыздың жақсаруына байланысты сіздің осы кредиттарыңыздың 30 күнге дейін осы сіздерге ешқандай бір вознаграждение, штраф немесе санкциялар қойылуға олардың осы құқықтары болмайды. Ол үшін сіздерге бағана айтып кеткендей осы заявленияны жазуыңыз керек, яғни сіздердің қазіргі таңдағы бизнестарыңыздың клиентуралары болмаған жағдайда немесе әртүрлі бір осы форс-мажорлы жағдайларға байланысты проблемалар туындағанның барлығын осы заявленияға заңды түрде грамотно жазып толтырып банкқа жазуыңыз тиіс. Сол жағдайда сіздерге банктар өздерінің ответін бергеннен кейін сіздер соған байланысты сіздердің бүкіл кредиттарыңыздың штрафтары, санкциялары, вознаграждениялардың барлығы осы коронавирус эпидемияларының тоқтағанына байланысты сіздерге тоқтайды. Осы сіздердің бүкіл штраф вознагражденияларының барлығы. Сіздерде осы несиелерге байланысты және микрофинансовый организацияларға байланысты проблемаларыңыз немесе сұрақтарыңыз болса, сіздерге осы YouTube видеоның астына ссылка қалдырып кетем. Бұл ссылкаға бассаңыз, сіздер менің WhatsApp-ыма
WhatsApp яғни чатыма өтесіздер. Сол чатқа өздеріңіздің сұрақтарыңызды, проблемаларыңызды жазып маған түсіндірсеңіздер болады. Мен сіздердің осы проблемаларыңызды шешуге сіздерге көмектесемін. Сонымен бүгінгі видеомыз бізде аяқталды.